Тимирязев аудандағы Такучаев елді мекендегі атамекен Агра Тимирязева жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде құтырма ауруы тіркелді. Асыл тұқымды ірі қара мал өсіретін шаруашылықтың бір сиыры қауіпті ауруды жұқтырған. Құтырма белгілері пайда болысымен-ақ ветеринариялық қызмет тиісті шараларды қолға алды. Яғни ауру малды жойып, оның дезинфекциялады, тиісті сараптама жасады. Қалған мал тексерілді. Қазір кезде серіктестікте 60 күн мерзімге шектеу шаралар енгізілді. Яғни мұнда жаңадан мал әкелініп, немесе керісінше аумағынан шығаруға болмайды. Ал жануарларды күтіп баптап, 19 адам қазір вакцинациядан өтіп жатыр. Олар медициналық қызметкерлердің бақылауында. Биыл бізде облыс бойынша 53 мың бас малға вакциналау көзделген. Оған вакцина бар, қазіргі уақытта жұмыстар жүргізіп жатыр. Негізі вакцинаны біз бұрынғы уақытта ауру болған жерлерде егеміз. Қазіргі кезде біз осы өткізген зертханалық тексерістердің нәтижесінде осы егерде оң нәтиже көрсеткен малдар болса, сол маңайдағы бүкіл малдарды біз вакцинамен егеміз.